аманат деп казак жылкыны жаксы көргөндөн кийин эрти убакта сайылдыктөрүн сону тапшырган сенимдүү адамдарына, жолдоштарына аман сактап устап отурсун, сонун кейиннен убакыт өткөндөн кийин келип мына жаугерлик заманда кыс катты деген угум менен сол өзүнүн сенимдүү адамдарына тапшырып кеткен мал жанын айткан. Кейиннен жагдай өзгөрүп, элдин жагдайы, жердин жагдайы өзгөргөндөн кийин бул угум башка деңгээге көтөрүлгөн угумга улашты. Ал тек гана жылкы малын эмес, адамдын элин, жерин сактап калуу үчүн туган туусканына, халкына эмгек аткаруу үчүн өзүнүн кундуу маанилүү дүйнөлөрүн атап айткан. А биздин эл башынын аманаты кандай? Ол жоктон бар жасап саясаткер, теңдеши жок ойшул мына жер шарында саясаткердин аманаты жоктон бар жасап мемлекет курду, жоктон бар жасап астанамызды салды. Энди мынау жакынга, тууска, жолдошка ыкласы ол бөлөк әңгіме, үлкен әңгіме. Ол кишинин аманаты кейін үлкен идеяга тауып, идеяга айналдырып мәңгілік ел. Ядролық қарудан бас тарту, халқын біріктіру, өркендету, әрбір іс қадамы, әрбір жасаған еңбегі, атқарған еңбегі ол енді ұшан теңіз. Қарапайым металлург ретінде менің айтарым, бүгін енді біз абайдың уақытында өмір сүріп жатқан жоқпыз, бақытты ұрпақпыз. Біз еліміздің көркейгенін көрдік, жетілгенін көрдік. Мен 17 жасымдан мына металлургия саласына келіп жұмыс істегенде менің арманым сол темірді үйреніп алу, сол темірге кейінгі жастарды үйрету. Менің арманым сол болып еді. Сол мен қолымнан келді, сол өңірде сол салада жұмыс істедім, көп жастарды тәрбиеледім, оқыттым. Сондықтан менің арманым жоқ, аманатым мысалы менің сол жастарға осындай ауыр өнеркәсіпті меңгеру, соны ұстап қалу, соның арқасында елін, жерін көгерту, байыту, адал халқына жұмыс істеп, елін алдыға тарту.